Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, Алматы облысы мақтаралдықтарға 260 тонна гуманитарлық көмек жөнелтті. Жетісу жұртына алғыс айтамыз, халқымыздың атынан Құдай қаласа осыны қиынғыстау кезде қолдау көрсетіп, бізді қолдап атқанына мыңна-мың алғыс. Талдықорған Шарал Талдықорған бағытындағы әуе рейсі қайта жанданды. Күніне бір рейс көл ашылса, ұшақтар көбейеді. 25 майдан бастап Алматы Шарал Алматы рейсі күнде аптасына 7 рет ұшады. Жақсылық жәшігін жолдады. Якохама компаниясы мен Әлем Файтер спорт мектебінің өкілдері Әлжоз отбасыларына 500 қорап азық-түлік таратты. Біз көмектеспесе кім көмектеседі? Халықтың қиындығы ол біздің қиындық. Сондықтан бір-бірімізге әйтеуір шамамыз жеткенше барымызды бөлісетін болсақ, ел бұл қиындықтан өтеді деген сөз. Қайыр қылсаң бүтін қолы. Жетісулықтар су тасқыннан зардап шеккен мақтаралдықтарға бірден 260 тонна гуманитарлық көмек жөнелтті. Бас аяғы 15 көлік, азық-түлік және құрылыс материалдары. Оған қоса қиналып жатқан ағайынға жәрдемдессін деп 20 ерікті жасты қоса жіберіпті. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың айтуынша, бұл жүйелі көмектің басы ғана. Су шайған 5 ауылға, 5 ауылды қалпына келгенше қолдаймыз деп отыр. Бүгін Мырзакентте жүрген тілшіміз Елдана Сәрсенбаеваны тыңдайық. Бұл Алматы облысынан аттанған 15 көлік сәрсенбінің сәтіне мақтаралға аман жетті. Жетісулықтар аманаты түптігел тиген қалпында сапалы жеткізді. 260 тонна, 120 тоннасы ашқұрсақ ағайынға азық-түлік, 140 тоннасы үй құрылысына қажетті материалдар гуманитарлық қоймаға түсіріп берді. Атап өтерлігі, нысанда камералар орнатылды. Келіп жатқан дүниенің қолды болмауына кепіл. Жетісу еріктілері Мақтарал ауылына келіп, осылай барынша халыққа көмектесіп жатырмыз. Енді бір жеті бойы осы ауыр жұмыс болсын, жеңіл жұмыс болсын, бас қасында жүретін боламыз. Көмек керуені Түркістан облыстық арнайы штабының өкілдері қарсы алды. Тауарларды жазып, сызып, қабылдап алды. Ел аймақтарынан көмек үздіксіз келе бастапты. Ең қомақтысы әзірге Алматы облысынан риза болысып жатыр. Мақтаралдың қиынғыстау кезінде Алматы облыс әкімдігіне ұйымдастыруменен келіп отқан мынау ұйымдастырып қолдаумен келіп отқан мынау 300 жуық тоннасы әкеп отыр. Мына бүгін Атакент кентіндегі қоймаға түсіріліп, жалпы Жетісу жұртына алғыс айтамыз. Халқымыздың атынан Құдай қаласа осыны қиынғыстау кезде қолдау көрсетіп, бізді қолдап отқанына мыңна мың алғыс. Тас түскен жеріне ауыр, Амандық Баталов жақсы біледі мұны. Қызылағаш апаты ұмытыла қойған жоқ. Сондықтан суға кеткен 5 ауыл қалпына келтірілгенше қолдап отыруға шешім қабылдапты. Негізіне құрылыс материалдарымен қарайласпақ. Қазір аудан орталығы Мырзакентте 500 үй құрылысы басталды. Оған қоса мектептер, балабақшалар мен фельдшерлік пункттер бой көтермек. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бұрын бос жатқан мына алқап енді жаңа шағын ауданға айналады. Яғни су тасқынынан зардап шеккен мыңнан астам отбасының 500-і мұнда енді қоныс тойын тойлайтын болады. Жалпы мұнда әлеуметтік нысандар, балабақшалар мен мектептер бой көтеретін болады. Біркен бітіреді. Мақтаралдағы шағын аудан іргетасын қазақ өзбек елдерінің премьер-министрлері бастап берген еді. Алашапанды ағайын айыбынан ақталғандай 42 арнайы техника 200 адам жіберіпті. Жетісулықтар көмегі де дер кезінде құрылыс нақ басталған шақта жетті. 20 ерікті қоса барған еді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек жалынды жастарға алғысын айтты. Жалпы мақтаралдықтар қиын сәтте болысқан әрбір адамға алғыстарын жаудыруда. Қатарымызға Алматы облысының жастары, жас отандықтар белсенділер келіп
қосылып отыр. Олардың бір апта бізбен болам дегені бізді өте қуантады. Мұндағы жұмыс толассыз күнде жалғасуда. Күнде келетін осында көріп тұрғандарыңыздар әр өңірден кемінде 50 тонна 100 тонна жүк түсіреді. Қазіргі сол жұмыстарды атқарса, ертен халықпен жекелей жұмыстар, осал топтармен жұмыстарды атқару, одан кейінгі құрылыс жұмыстарына да белсенді атсалысу қарастырылған. Бүгінгі келіп жатқан алматылықтарға үлкен алғысымызды білдіреміз. Еске сала кетелік, 1 мамырда Өзбекстанда Сардоба су қоймасы жарылып, жөңкілген су Қазақстаннан бірақ шыққан болады. Түркістан облысы бойынша 31 мыңнан аса адам эвакуацияланды. Мақтарал ауданындағы Жаңа Тұрмыс, Фирдоуси, Жеңіс, Өргебас, Достық атты 5 ауыл суда қалды. 1030 тұрғын үй зақымданды. Президент пәрменімен апат салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы қор құрылып, 117 миллион теңгеден аса қаржы түсті. Ол тұрғындар шығындарын өтеуге жұмсалмақ. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Біз біргеміз! Елена Сәрсенбаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан. Талдықорған Шарал, Талдықорған бағытындағы әуе рейсі қайта жанданды. Әзір күніне бір рейс қана ұшады. Мамандардың ақпарынша, егер елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталса, бұл бағыттағы әуе тасымалы көбейіп, қосымша ұшақтар тартылмақ. Талдықорған әуежайында 1,5 айдан кейін тіршілік жанданды. Жолаушылар тіркелу үшін 2 сағат бұрын ерте келген. Мекеме қызметкерлері де оларға санитарлық талаптарды түсіндіріп жатыр. Құжат толтыру кезінде арақашықтық сақталуы қажет. Еліміздің бас санитар дәрігері бекіткен қаулыға сәйкес жолаушылар вирусқа тест тапсырмайды. Бірақ мамандар тұрғындардың дене қызуын өлшейді. Сауалнама толтырып, жеке қорғаныс құралдарын түгендеуге құқылы. Осы процестен кейін ғана ұшаққа отырғызылады. Біз қазір L410 ұшағымен Талдықорғаннан Шаралға бет алдық. Онда барлық санитарлық талаптар сақталған. Яғни жолаушылар барлық бетпердемен және олардың арақашықтары сақталған. Онда 15 жолаушы бар. Бұл әуе рейсі 1 сәуірде тоқтаған. Салдарынан тұрғындар діттеген жерлеріне жете алмай қалды. Әуе көлік қатынасының шектелуіне байланысты бірі үйіне, екіншісі жақын туыстарына бара алмапты. Енді 12 мамырдан бастап қайта жанданған Талдықорған Шарал Талдықорған әуе қатынасы көпшілікті қуантты. Бір қайынсыным қайтыс болып, соған Покрынға келе жатырма жақта справкаменен немен әзірде жіберді. Сонымен шықтым. Талдықорғанға келгеннен кейін самолет бар дегеннен кейін енді жол жаман. Самолетке билет алып ұшып келдік, жақсы ұшып келдік. Талдықорғанда тұрамын, балашаға мен. Ұшарда бізді температурамыз тексерді, маскамыз бар жоғын тексерді. Контрольден жанағы жақсы өттік. Ұшаралға кешеме келдім, екі қызыммен. Карантиннен бер қарай әкешемді көрмегелі жарты жылдай болды. Әкешеме келдім. Шарал әуежайында жолаушылар медициналық бақылаудан өтеді. Мұнда да санитарлық талаптар қатаң қадағаланады. Айта кетейік, қазір әуе жол ақысы 8000 теңге. Мамандардың айтуынша, билеттер бір күн бұрын сатылып жатыр. Күніне бір рет қана қатынайтын ұшаққа сұраныс жоғары. Бұл мәселе көп ұзамай шешіледі, дейді жауаптылар. Мұндан бөлек басқа да әуе рейстері кезең-кезеңмен іске қосылмақ. Билеттер тапшылығы болса, біз күніне 2-3 рейсті дополнительно қосып, ары қарай ұша береміз. 25-ден бастап Нұр-Султан, Ұшарал, Нұр-Султан, Алматы, Ұшарал, Алматы рейсі күнде аптасына 7 рет ұшады. Конкурс бойынша ұтып алған авиакомпания СКАТ, СРЖ 200 деген самолет ұшады, 50 орындық. Жалпы Алакөл ауданы туристерді қабылдауға дайындалып жатыр. Былтыр аймаққа 1 миллион 200 мың демалушы келген. Оның 18 мыңы ұшақпен қатынаған. Биыл ел амандығын берсе, 1,5 миллион адам келеді деп күтілуде. Ол үшін қазір аудан әкімі қолдауымен Шарал аэропортында жеңіл жөндеу жүргізіліп жатыр. Болашақта ірі ұшақтарды қабылдамақ. Мұнан бөлек Алматы-Өскемен, Шарал-Достық бағытындағы тасжол құрылысы қарқынды. Алакөл ауданынан 333 шақырым өтеді. Бүгінде оның 27% дайын, дейді жауаптылар. Сонымен қатар демалыс маусымы басталысымен 264 демалыс орны туристерді қабылдамақ ниетте. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Елімізде енді екі түрлі екпе жасалады. Бірі міндетті түрде балаға салынуы тиіс, ал екіншісі ата-ана өзі шешеді.
мәжіліс депутаттары бүгін осындай заң жобасын мақұлдады. Жоспарлы вакцина алу міндетті болып қала береді. Ал эпидемиологиялық екпені алу міндеттелмейді. Дәрігер алдына келген адамға екпенің кері әсері туралы және оны салдырмаса болатынан аурулар жайлы ескертуі тиіс. Вакцина салдырмаған баланың мектепке баруға құқы бар. Ал мектепте ауру таралса, екпе алу міндеттеледі. Енді заң жобасы сенаттың қарауына жіберілді. Исключены нормы. Все прививки будут четко разделены на обязательные. Нәтижесінде барлық екпелер міндетті және ерікті болып бөлінет. Ал балалардың балабақшаға баруы осы ұйымдағы ұжымдық иммунитеттің деңгейіне қарай жүзеге асырылады. Екпе жасалмаған балалардың балабақшаға баруын шектейтін норма қабылданған жоқ. Талдықорған Өскемен тас жолында құрылыс қызу. Қазір жол үстіне екі қабатты асфальт төселіп жатыр. Мамандардың айтуынша, құрылыс жұмыстары аяқталысымен көліктер 4 және 2 жолақты жолмен жүреді. Бұл трассаның республикалық маңызы бар. Толық 2022 жылы қолданысқа беріледі. Алматы-Өскемен тас жолының құрылыс жұмыстары 2012 жылы басталған. 2017 жылы Алматы-Талдықорған автожолы қолданысқа берілді. Жауаптылардың айтуынша жыл соңында Алакөлге дейінгі тас жол ашылмақ. Ал Талдықорған-Өскемен трассасы 2022 жылы толық аяқталуы тиіс. Қазір құрылыс жұмыстарына 1500-ға жуық адам мен 785 техника жұмылдырылған. Жұмысшылардың 90% жергілікті тұрғындар. Мамандардың айтуынша жұмыстар тоқтаусыз жалғасады. Ол үшін жол бойында 5 асфальт зауыты орналасқан. У нас участок состоит 38 километров. Біздің участоктың қашықтығы 38 километр. 32 шақырымы бірінші санат, ал 6 бұл екіншісі. Яғни бірінші санатты жол 4 жолақтан, ал екінші санат 2 жолақтан болады. Құрылыс жұмыстары қызу, карантин болғандықтан жұмысшыларды да көптеп қабылдай алмаймыз. Бірақ өзіміздің жұмысшылар жеткілікті. Барлығы жоспарлы түрде жүріп жатыр. Бізге әрдайым қолдайтын облыс әкіміне алғысымды айтамын. Автожолда құрылыс жұмыстары қауырт жүріп жатыр. Жол астына 300-ден астам су өткізгіш құбырлар салынуы керек. Әзірге соның жартысы орнатылыпты. Қазіргі уақытта 45 шақырымдық асфальт бетон жолда көлік қозғалысы уақытша ашық. Аймақ әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен облыстық маңызы бар автомобиль жолдары да қайтан жаңартылуда. Биыл өңірдегі тас жолдарды жөндеумен күтіп ұстауға шамамен 27 миллиард теңге жұмсалады. 10 миллиарды республикалық бюджеттен бөлінген. Жалпы 486 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Запланировано 13 мостов у нас. 13 көпірді күрделі жөндеуден өткізуді жоспарлап отырмыз. Және Шамалған станциясы мен Есік Саймасайда жаяу жүргіншілер өткелі салынып жатыр. Сарыөзек, Қоғалы, Көксу, Қорғас, Қарабұлақта да қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс аяқталғаннан кейін Жаркенттен облыс орталығына аз уақытта жетуге болады. Шамамен 70 шақырым жол қысқарады. Балқаш көліне апарар жолға да баса назар аударылып отыр. Жөндеу жұмыстары аяқталған соң Талдықорғаннан көлге дейін небәрі 1,5 сағатты жетуге мүмкіндік туады. Сондай-ақ Балқашқа келуші туристер саны 2 есеге көбейеді дейді мамандар. Жөндеу жұмыстары келер жылы аяқталмақ. Автожол жөндеу жұмыстарына 5,8 миллиард теңге жұмсалды. 6,9 шақырым жолға 2 қабатты асфальт төсемнің төменгі қабаты төселді. Бұрындары тас жол 3 санатты болатын. Ол дегеніміз асфальттың ені 7 метр. Ал қазір 2-ші санатта 9 метр болды. Жүріс бөлігі 2 метрге кейін болады. Рахат Рахымжанов, Дамир Анетов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Мал саулығы, жан саулығы. Облыста мал дәрігерлерінің жұмысы қыза түсті. Жетісу төрт түлікті өңір. Жалпы саны 5,600,000-нан асты. Қазір екпе науқаны. Ветеринар мамандарда тыным жоқ. Таңның атысы, күннің батысы үйді-үйді аралап, тиісті шараларды атқарып жүр. Сібір жарасы, ауыл ауруы, сарып, туберкулез бұл адамдарға жануарлардан берілетін қауіпті инфекциялық аурулар. Өткен жылы облыста жұқпалы аурулардың 19 фактісі тіркелген. Биыл жағдай тұрақты, жұқтыру оқиғалары жоқ. Дегенмен жағдайды бір қалыпта сақтап отыру үшін ветеринарлар кең көлемде шаралар жүргізіп жатыр. Олар барлық алыс жақын мал учаскелері мен жеке үйлерді аралап шығып, екпе жүргізбек. Бүгінде бұл жұмыстар 90%-ға орындалды. Профилактикалық шаралар 19 аса қауіп жұқпалы ауруларға қарсы жүргізіледі. Осы барлық жұмыстар жаңдай карантиндік шараларға қармастан өз уақытымен жаңдай барлық вакциналар
толығымен қамтамасыз етілген. Барлық мәліметтер ветколіктерге енгізілет. Анюта фермасында да әрбір малдың жеке төлқұжаты бар. Жеке шаруа қожалық басшысы Василий Барбашев екпе егу шараларына аса мән береді. Ветеринары приезжают вовремя, вакцинация. Екпе жұмыстары уақытылы жүргізілет. Ешқандай мәселе жоқ. Барлығына рахмет. Қоңырау шалып, шақырғанда кез келген уақытта келіп тұрат мамандар. Малдың куәлігіне сәйкесендіру нөмірі де жазылады. Бұл мәлімет мал қолды болған кезде іздеу үшін қажет. Айта кетейік, аймақта белгі нөмірлерін тіркеу және көктемгі егу акциясы маусымға дейін жалғасады. Тамина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қайырғылсаң сауап мол, Якохама компаниясы мен Әлем Файтер спорт мектебінің өкілдері 500 қорап азық түлік таратты. Жақсылық жасыған жолдаймыз атты қайырымдылық аясында ұйымдастырылған шараға көп балалар мен әлеуметтік аз қамтылған отбасылар шақырылған. Бұл Талдықорған қаласына жеткен қайырымдылық керуені көмекке мұқтаж жанұяларға азық түлік таратпақ ниетпен имам мешітінің қақпасына қаумалаған кісі қарасы қалың, барлығының тегін таратылған көмек қорабынан қалыс қалғысы жоқ. Бұйырған нәсібімізді алсақ дейді. Жиылған көпшілікке берілер қорап салмағы дауыр. Бүгінгі күнге осы Талдықорған қаласының зал мұқтаж жандарға арналып 500 қорап алып келіп отыр. Менің айтарым тек қана осы Сырым бауырымызға, Ардақ бауырымызға үлкен халық атынан, осы Талдықорғандардың атынан үлкен рахмет айтқым келеді. Көпшілікке көмек беруді Әлем Файтер спорт мектебі мен Якохама компаниясының азаматтары қолға алған. Олар көмекке мұқтаж отбасыларға азық түлік толы 8000-нан аса қорап әзірлепті. Оның 6000-ы Алматы қаласында таратылған, 2000 қорап облыстағы жағдайы төмен отбасыларға берілмек. Осы істі бастаған күннен бастап халықтан 87 мың хат келді бізге. 87 мың халықтан жаңандай осындай біз мұқтажбыз, көмекке жұмысымыз тоқтап қалды деген сияқты. Әсіресе базарда жүретін кісілер, күнделікті жаңа таксовать етіп, бір 5 мың теңге, 3 мың теңге тауып жүретін кісілердің жұмыстары тоқтап қалды, аз түлікке мұқтаж болып қалды. Сондықтан біз спортшылар, осы елден шыққан жігіттер бейжай қарамай, осы іске бәріміз табанды болып бірге отырып, аз да болса жаңа қарлығаштың қанатынан тамған судай болса да әйтеуір кішкене болсын, халыққа бір азық түлік жеткізсек деген мақсатпен осы шараны іске алып жатырмыз. Жалпы жақсылық жәшігін жолдаймыз атты қайырымдылық аясында 260 тонна азық түлік дайындалған. Оған халық арасынан қаржылай өз үлестерін қосқан азаматтар да бар. Игілікті іс жолында барлығы 100 миллиондай қаржы жиналыпты. Қаншама мейірімді жандар бар. Біреуі шынын айту керек, біз ақша жинаған кезде 77 теңгеден бастап аударды. Ең көбі 1 300 000 теңге аударса, ең азы 77 теңге аударды. Осының барлығы жиналып 71 миллион теңге ақшаға жетті. Соның бір 10%, 20% менің компаниямнан шыққан шығар. Қалған 80% осы қарапайым халықтан келді. Сол қарсынақты берекеміз бірігіп біз жеңіп кетпесек, ештеңе жеңе алмаймыз. Екіншіден көршің аш отырып, өзің тоқ отырғаннан ешқандай пайда жоқ ол. Елімізде көптеген қайырымдылық жұмыстары жасалып жатқандығы анық. Бұл да болса біздің өзі қазақы тәлім тәрбиеміздің бір көрінісі деп білеміз. Ардақ Назаровтай батыр ұлдарыңыздың қазір әлеуметтік желіде парақшаларынан көріп жатырмыз. Қанша мыңдаған адамдарға жәрдемдесіп көмек көрсетіп жатқандығын. Осындай ізгілік істер, осындай кең жүректі азаматтар біздің елімізде көп болса, біздің елімізде мұқтаждар да, біздің елімізде осындай нәрсеге зәру адамдар да қалмас еді деп ойлаймыз. Қорапқа 5 кг 10, 3 литр май, макарон сынды ең керекті азық түрлері салыныпты. Бұл біздер үшін үлкен көмек дейді жәрдем алушылар. 5 балам бар. Осындай шараны мен осы кісілерге көп алғыс айтам. Рахмет. Осындай көмек бергендеріне Алла разы болсын. Оразамыз қабыл болсын. Асымбекова Асия Көкшудан келіп отыр. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Талғар ауданында тағы 200 отбасыға азық түлік қоржыны табысталды. Жалпы құны 400 мың теңге болады. Көмекті халықаралық Кусто Групп инвестициялық компаниясы беріп отыр. Қиын кезеңде қолында бар азаматтар қарап отырмай айналаға шарапатын тигізгені кім-кімді де сүйінтеді. Әне солардың бірі халықаралық Кусто Групп инвестициялық компаниясы. Олар Талғар қаласындағы дене шынықтыру кешенінің алдында бірнеше жүк көлігіне тиелген азық түлік пакеттерін мұқтаж және көпбалалы отбасыларға үлестірді. Әсем Ауған қызының жанұясы қайырымды компанияның шарапатын көрген 200 шаңырақтың бірі. Ішінде жалпы құны 20 мың теңгелік асауқат қорын 4 баланың анасы қуана қабыл алды. Мен Талғар қаласында тұрамын.
Өзім төрт балам бар, қаз балалармен үйде отырмын. Жолдасым қаз карантинге байланысты үйде, жұмыссыз. Қазіргі мына карантин уақытында көмектесіп атқан азаматтарға көп-көп рахмет. Кусто Груп компаниясы құны 400 мың теңгеден асатын дәл осындай көмек керуенін тағы 4 ауданға жөнелтті. Яғни Еңбекші Қазақ, Іле, Жамбыл, Қарасай аудандарының тұрғындары да бұл игіліктен қалыс қалған жоқ. Біздің мақсатымыз ат шығарып өзімізді көрсету емес. Мұқтаждарға шынайы ниетпен көмектесу қиындықты көппен бірге бөлісу дейді компания өкілдері. Ал жергілікті атқамінерлердің де мұндай атымтай жомартқа деген алғыстары шексіз. Жан жақта көмек беріп жатырмыз. Тек қана мына продуктымен емес, азық-түлікпен емес. Біз больницаларға, сосын медициналық жұмыскерлерге соларға ақшалай беріп жатырмыз. Больницаларға медицинский препараттар беріп жатырмыз, маска беріп жатырмыз. Өзімізді көрсетуіміз емес. Ол әрине көмек көрсету үшін. Біз айтпаймыз, біз істеп жатырмыз, анау істеп жатырмыз дегендей, оны көп жарияламаймыз. Осы уақытқа дейін 3000-нан аса отбасыға осындай азық-түлікпен көмек, 60 отбасыға ақшалай көмек көрсетіліп жатыр. На қазіргі енді жеңіс күніне орай на ардагерлерге, тыл еңбеккерлеріне көмек көрсетіліп жатыр осындай. Барлық кәсіпкерлердің өстіп осы акцияға қатысқан үшін баршаларына рахмет айтамыз. Әрқашан біз біргеміз. Бір айта кетерлігі, Кусто Груп компаниясы «Біз біргеміз» акциясын республика аумағында қолға алып отыр. Жалпы қайырымдылыққа 1 миллиард теңге бағыттапты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорған жоғары медициналық колледжінде мүмкіндігі шектеулі балаларды оқытатын тест технологы бөлімі ашылғантын. Осыдан 2 жыл бұрын қолға алынған бұл жоба саңырау және есту қабілеті нашар жастарға медициналық білім беруді жұмыспен қамтуды көздейді. Әлшер Төлепбеков 3-ші топтағы мүгедек. Бала күнінен есту қабілеті бұзылған. Тіс дәрігері маманы болуды армандаған ол 2018 жылы аталмыш білім ордасындағы тіс технологы мамандығына қабылданды. Жас жігіт жақсы үлгерімнің арқасында тек оқып қана қоймай, іс жүзінде өзінің қабілетін көрсетті. Бүгінде қаладағы тіс емдеу орталықтарынан тапсырыс қабылдап, табыс табады. Маған тіс дәрігерлерімен жұмыс істеуге рұқсат берілген сәттен бастап, мен қосымша ақша таба бастадым. Қазір үйдемін. Елдегі ахуалға байланысты үй жағдайында қашықтықтан оқып жатырмыз. Әлішер сынды тіл мүкістігі бар және нашар естейтін мұнда тағы 5 студент бар. Оларға сабақ суда аудармашы көмегімен өткізіледі. Мұнда оларға бар жағдай жасалған. Оқу құралдары мен керек жарақтан мұқтаждық жоқ. Білімгерлер тапсырысты шаһардағы жеке тіс емханаларынан қабылдайды. Тұрғындардың тапсырысы бойынша жасанды тіс протез доғаларын дайындап, тапсырысты кері жөнелтеді. Ортопедиялық стоматология бөлімінде арнайы 4 кабинетіміз бар. Ол кабинеттер жаңа балаларды протез жасауды үйретеді. Ол тек қана теориялық жағы емес, тәжірибе жағынан да жаңағы протез жасауды толық балалар меңгереді. Ол меңгеру үшін 2 ай уақыт керек. Бірақ толық меңгерді деп айтуға болмайды, себебі адам жақсы протез жасап шығару үшін, тәжірибе жинау үшін жоқ дегенде бір адамға 3 жыл уақыт керек. Сондықтан біз тек қана балаларға жаңағы бағдар береміз, негізін үйретеміз де. Қалғанын олар өздері болашақта өмірде, жұмыс барысында өздері түсініп оңа береді. Біздің жұмысымыз жол ашу ғана. Айта кетейік, нашар естейтін балаларға арналған бұл бөлім былтыр Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорынан 3 миллион теңге грант ұтып алған. Оқытушылар ол қаржыға тіс технологы бөліміне қажетті материалдар мен қондырғылар сатып алды. Кафедра оқытушылары болашақта шәкірттерінің өз кәсібін ашуына көмектеспек. Ол үшін білімгерлердің үздік жобаларын түрлі байқауларға ұсынбақшы. Елена Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда футболдан FIFA 2020 онлайн жарысы өтті. Оған өңірдегі аудан қалалардан 20 киберспортшы қатысты. Барлығы да карантинге байланысты үйлерінде отырып ойнады. Спортшылардың дені Англия, Италия, Испания премьер лигасында өнер көрсететін командалармен виртуалды жарысқа түсті. Үздік шыққан ойыншылар арнайы мақтау қағаздармен марапатталып, кубоктарға ие болды. Айта кетейік, шара облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Белсенді қатысты жастар бірінші, екінші, үшінші орындар тағайындалып, жеңімпаздары белгіленді. Ең белсенді жақсы көрсетіп отырған ол Ескелді ауданының жастары, және де осы біздің Талдықорған қаласының.
яғни Реал Мадрид пен Аякс командасы таңдап, қарсылас болып, Талдықорған командасы бірінші орынға иеленді. Қазақстан ауыр атлетикасы федерациясының құрметті президенті Қайрат Тұрлыханов өмірден озды. Қоғам қайраткері 60 жас ғұмыр кешті. Саналы ғұмырында ірі істер атқарды. 2001-2013 жылдарда отандық ауыр атлетиканы өрге сүйреді. Зілтемешілердің халықаралық аренада табысқа жетуіне үлкен үлес қосты. Қайрат Тұрлыханов федерацияға басшылық еткен жылдары спорт саңлақтары олимпиада ойындарынан 5 алтын, 3 күміс және 1 қола медаль еленді. Әлем чемпионаттарында да топ жарды, кей мемлекеттік қызмет саласында да табысқа жетті. 2001-2002 жылдары Семей қаласын басқарды. 2006 жылы Қазақстан Республикасы қауіпсіздік кеңесінің хатшысының кеңесшісі, Қазақстан Республикасы транспорт министрлігінің кеңесшісі болып қызмет атқарған. 1988 және 1992 жылдардағы олимпиада ойындарының күміс және қола жүлдегерлері балуан Дәулет Тұрлыхановтың ағасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біздеріңізбен қоштасамыз. Келер күні эфирде қауышқанша.